Ассалаумағалейкум, достар, қалдарың қалай? Сендермен бүгін мен Шейзи, достар, ойнар Нубик жүр, әне. Там, Нубик! Ассалаумағалейкум, достар! Все, кір. Достар, короче, және мен қасымда Нубик, өзің көріп жүргендей, яғни бұл біздің видеода, бұл 5-ші сериясы да, Нубик. Как раз тамақ керек еді. Нубик менің! Нубик, Нубик, Нубик! Құдай, құдай, құдай! Құдай, құдай, құдай! Мен аңласа, ей, мен дейтін аңласа, ей. Памперсің қара, құдай, құдай, ғой мен қаласай. Құдай, сүйіп алсаң ғой, құдай. Е, қойшы, е. Кімнің Төбелесесің ба, палазам? Кімнің төбелесмеймін бе сен? Е, құрсын енді, давай, бүгін видео біз, достар, не істейтінімізді айта кетейін. Бүгін біз жылқыларды іздейтін боламыз, яғни жылқыларды асырайтын боламыз. Потому что, достар, бізге жылқы керек, енді әрі бері жүретін, яғни бізге транспорт қажет. Да, дұрыс па, Нубик? Ол үшін бізге не керек, білесің бе? Дұрыс, дұрыс. Не керек бізге? Ол үшін бізге сиырлардың кожасы керек. Так что біз ендеше Е, мынау, мынау, мынандайлар керек па, айтпақшы? Я, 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 кстати, я. Сақтап жүрсің мынаның бәрін. Ма. Ауылдан ұрлап кеткенсің ғой. Ишак бас. Е, маған бәрін істейсің оны. Тоқта, тауықтарды көбейтіп ғой, көрдің бе? Мә, көрдім, көбейте бер, көбейте бер. Шығасың ғой. Уже жүреміз. Жауып қоямыз мына жерге. Былай. Е, мыналар немене? Мына қойларды өлтіру керек қой, бөле, иә? Семья жатыр ғой. Жүнден алып тастау керек. Сойып жеу керек. Е, мынаны қарасай. Бір үстіне шығып жатыр даже. О, Эрек, ананың шегін қара. Е, қалай шығып жатыр бұлар? Е, сен алып таста, алып таста. Топас. А, все. Мынаны өлтіріп тасташы, тем более мына жерде қой жетеді, осы қой жетеді. Қуа дегенсің ғой. Жап, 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 шық. Мынаны өлтіріп тастай қояйық, потому что мынары онсыз да дейтін бізде не болып тұр? Толып тұр қойлар. Так. Өлтіре салайық. Давай, давай. Былай өлтіре саламыз. Все. Так, біз уже кеш батып бара жатыр ма? Не өліп кеш бата береді қайта қайта. Так, бізге не бар ма? Мына қойлар көбейіп тастайық, кішкентай болсын. Мына қойлар өлтіре салайын. Мә. Ей, абайла, тауықтар енді енді көбейіп жатыр. Тауықтар көбейтіп тастау керек, көбейтсең, көбейтсең тауықтарды. Мына жерде шөптердің бәрін жүріп жүріп қазір пішене сатып келемін мен. Е, бүгін не істейміз, е, Шейзи? Бүгінгі видеода біз дейтін, айттым ғой, бүгінгі видеода біз не істейтінімізді, типа, бүгінгі видеода біз, яғни, өзімізге транспорт іздейміз, яғни ол транспорт деген өзің біліп біліп тұрған шығарсың, бізге жылқы керек. Ол үшін бізге, яғни оны басқару үшін бізге дейтін кімнің кожасынан. Ол үшін бірінші ұйықтап алайық. Е, қақтасың сен. Қақтасың. Қазір балам. Тауықтарды көбейткім келіп тұр мен. Тауықпен қатты айналысамын ғой мен. Ойбай, сен мен желім тауық қой. Жак есіме түсіп кетті. Не екенін білмеймін. О, қалайсың еді? Бір тауық ұстап алғансың ғой мына. Е, кел, жүгіл, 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 бері кел. Неге, не үшін ұстап жүрсің оны? Алшы. Білмеймін, артынан еріп келе жатыр, пшеница алғаныма. А, ал, ал, давай, кіргіз, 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 кіргіз. Аш, аш. Бері кел. Кір, кір, кір. Ей, саған қалып тұр ғой, үлкілсей. Жап, жап. Көбейтсең, мына көбейтсек, көбейтсек, көбейтсек. Мыналар жемейді, мыналар тойған мыналар. Е, ма, көбейіп жатыр мыналар? Е, ма, берші, берші, берші. Мыналарға тамақ беру керек, кстати, бар ғой, аналарға да. Так. Не, не мыналар? Жүз сыймай жатыр ғой мыналар. Қабақтар. Так. Бүйтеміз, бүйтеміз, бүйтеміз. Бәрін беріп тастайық, беріп тастайық. Саған да тамақ беріп, сенен де, сенен де бірдеңе шығарып жүру керек еді. Ойбай. Так. Маған ақша беруің керек қол үшін, так. Сен алар не? Е, біздің үй әдемі тұр ғой, айтыңдаршы, комментарий жазып кетіңдерші, біздің үй не екенін білмеймін, слишком әдемі, прям бар ғой, сұп-сұлу, деп шығып отырса андай ше. Мына немене көбейе бере ма? Немене мыналар? Көбейе берсін, е, тауық жұмыртқасы көбейгенде. Жұмыртқасын сатамыз да сосын. Иә. О, 64 пшеница бар екен ғой. Все, кеттік болды, ұйықтайық, жүр, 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 ұйықтайық, ұйықтайық, жүр. Давай, давай, қазір беремін. Так, бізде нормально тұр ма? Все, шықсай болды. Не істеп жатсың? Қазір көбейтіп жіберейін да. Е, мынау не? Болды ғой, тойған ғой, жемейді ғой. Қуасың ба? Е, болды. Жемейді болды. Жүр. Е, ашса есікті, ешек бас. Все, кеттік, ұйықта. Короче, достар, бүгін біз қазір енді, о, зомбилер жүр ғой, прикинь, далада. Көрдіңсің ба? Е, тұр! Жат деп, тұр деп. Ой. Жат. Зомбилер жүр ана жақта, плекин, плекин, плекин. Кайф болды ғой, айнадан көріп жататын барлығын. Все, кеттік, жүр далаға. Так, жабып сал есікті. Все, ана зомбиді өлтіріп тастағың келіп тұр меніңше. Бегел, так. Все, өлтірді. Так, бізге, ей, немене бере бересің оларға, ей, бермеші, болды. Давай, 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 жасаңдар, жасаңдар. Е, көбейту керек. Экономика, экономика емес, не аты? Экономика сол, ешек бас. Жүр кеттік. Жүр. Все, болды, экономика, экономика, жүр кеттік. Бізге ауыл Жылқы керек па? Жоқ, жоқ. Арқан жасамадық біз әлі. Иә, бізге кожа керек ол үшін, түсінсің ба? Кожа керек, кожа, кожа. Яғни сиырдың кожасы керек, сиырдың кожасы керек. Бізге ол үшін сиыр керек. Ножница бар ма? Менде ножница ала алмайсың ғой, оның кожасын. А, ол мен ала алмаймын. Өлтіру керек қой. Сиыр асыруымыз керек еді, негізі. Соны айттым ғой, маған кеше соны айттым ғой мен саған, жүр кеттік. Артымнан жүрші, артымнан жүре берші мен. Қақтасын. Қақтасын, ауш. Қайны? А. Так. Өзің, саған. Так. Шошқалар ғой барлығы дейтін, шошқа десе. Пекин, неге сиырлар жоқ? Қақтасын енді, Нубик, артымнан қалмашы. Жүр. Тыдан. Сиырлар жоқ қой, Нубик, не істейміз? Так. А? Қақтасын енді, Нубик. А, секір, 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 секір. Ой, қақты. Секір, секір, астына, астына. Секір, жүр. Бізге сиырлар керек. Немене сиырлар жоқ ешқайда? Немене біресе қой дефицит болады, бір қарасаң сиыр дефицит, немене біледі, тым жоқ мына жақтарда. Бізге басқа жаққа көшу керек, уже қысқа қарай. Да? Дейді. Жүр кеттік. Сиырлар жоқ мына жерде. Мына жерде бегемоттар жүреді ғой. Біраз шахталар болып екен, дәу. Аңғарсай. О, шақты. Бізде көрінген не зат тез жер көрсек болды, біз үшін шақты ғой. Бірден есіме түсіп кетті ше. Айтпай ақ қояйын, жарайды. Бір тез көрсек болды, бәрі шақты айтып. Неге түседі сен? Айтпайсың еще, екі. Біз адасып кетпек, кеттік қой орманның ішімен. Адаспаймыз ғой, біз ана жақта деп жүреміз ғой. Ана жақта біздің үй дейтін. Ана жақта, мен білемін. Ой, сен қазір білсең онда, білсең онда. Жүр, артпен жүр, тағы кетіп барасың. Кетіп баратырмын артқа қарай. Жүр кеттік. Сиыр жоқ, несі ұят қой мынау, Тегіде. Жүр қой міне, тегіде істейсіз. Артын жүр едің ғой мен қасында. Не жүрмін, қара, қара, маған қара. Маған қара, артын қара, артын қара, артын қара, артын қара. А, міне, міне, секірттім. Көріп тұрмын ғой, қарасай, төбеге қарасай. Төбеге қарасай. Қайдасың, ей, төбесі емес, мен төбеде мен ғой тұрған. Не тұрмын ғой, ишак па, секіріп тұрсың сен. Не, артын қарашы. Маған қара. Тұр қой міне, алдын қарашы енді соны. Тік алдын қара. Болшы. Ой, отырмын ғой, міне тұрмын ғой. Мал. Міне тұрмын. Ай, блин. Ауыш. Тұрыс келатсың. Қа, мына жақта жүрмін. Көрдің бе мені? Жоқ, вообще көрген жоқпын. О, ауыш. Сен вообще түрің көрініп тұр өлі ғой, қап-қызыл. Міне, артын қарашы. Ненің артысы, ё-ма. Қасыма келсең, ой, мініп тұрсың да. Неге сен шифтпен тұрсың, ей, сақпас. Болсай, жүрген жақта көрдің бе? Не, сиырлар да болу керек қой, по идее. Қайдасың, тағы таппай қалма сен. Ой, немене білесің, жоқ қалай. Сиырлар жоқ. Сен ғой жоқ деп білетін. Қақтасын не? Ой, бәрібір. Жа, тола жаңа сен тұрған ағаштың үстінде. Жүр, кеттік, кеттік, өзімізге қарай қайтайықшы, ауылға қарай. Жүрші, жүрші. Ой, не қылдың сен? Қалай, қалай сиыр жоқ? Қырылып қойған ба, немене өлі? Бар ғой, плюс біз таппай жатырмық. Так. Қайда қой бар ана жақта? Сиыр, қалай бір сиыр табылмайды? Ема, достар, вообще сиыр жоқ қой ана жақтарда бар ғой. Так. Немене сиыр жоқ? Ойбай, өлейін деп жатырмын. Так. Шошқа. Мені шошқаның әлемін түсіп кеткенбіз ба, немене бар? Бүкіл жерде шошқа жүр ма? Так. Біз қайда кетіп бара жатырмыз, Нубик? Жүрсе сиырлар іздейік те енді. Ой, жылқы әлі бар екен. Жылқы ғой, мына жерде сиырлар негізі мына деревняның қасында сияқты. А, сиырды көрдім. Кән, кән, өлтірме, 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 өлтірме. Қасында сиыр жоқ па? Жоқ, бірақ сиыр. Тартып алу керек мынаны, өлтірмей тұру керек, көбейту керек мынаны. Қарашы, ана жақтарды іздеші, баш. Не, жеделдер шошқа асырай ма? Бә, мына қарашы, малдар. Кеттік, мына сиырды алып, тағы бір сиыр алып келейік. Бір сиырды мына жақта тауып білемін. Сен осы сиырды бас көз бол. Жоғалтып алсаң, өссең, бычың шыға. Ой, ой. Так, да, артқа қарай тартамыз. Е, давай, апара берме онда дейтін не затқа. О, мына жақта сиырлар толып тұр, 2 сиыр бар екен. Е, мен пшеница жоқ қой. Ой, менің қасыма кел енді. Мен алып кет. Бол, жүгір. Пшеница, пшеница керек пе или оған андай шөп па? Шөп, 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 шөп. О, лақтырып кете бер сол жерге. Кете бер, мен 2 сиыр алып келемін. Ой, я души болды. Сүт алып кетемін мен. Шокас. Мөңгілеп жүрген түрлерінен сол. Қақта жаңа екеуі, мына. 2-3 сиыр бар да бізде, қазір тағы біреу көбейеді біреуге. О, мына жақта дейтін сиырлар отаны ғой. Қош, көп па? Бөліңдер. Көп мына жақта толып тұр, 10 сиырдай бар. Сразу бару керек да сол жаққа. Апала берме, алып келе беремін ғой. Все, все, не істеп жатырмын? Қазір біз енді дейтін бар ғой, қазір енді біз дейтін жылқыларға отырамыз, кайф. Біз негізі дамып жатырмық, достар, сендер де дамыңдар осылай. Жүр. О. Так. О. Так. Қиын екен мыналарды алып келген білек бар ғой. Кеше қойлардан білмедім бе қиын екендігін. Сен тауықтарды зор әрең алып келдің ғой сен дейтін. Давай, давай. Соны айтамын, тауықтардың өзім. Тауық ойлады ғой маған, сиыр ауыр ғой. Бізге дейтін тағы бір тауықтарды орнына бізге сиыр асырау керек по идее да? Иә да. Сиырлар аға біле ме айтпақшы? Тауықтың орнына асыраймыз сонда сиырларды. Қазір мына жерге бір орын жасай саламын тауықтарға кішкентай сыртына, сыртқа. Так. О, келіңдер, келіңдер. Шығарыш, бәрі шығып кетіп жатыр. Давай, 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 давай. И қазір мен оған тамақ үшін не істемейтін әлі. Сен келем дегенше қазір мен құттай забор соғып тастаймын, чтобы яғни кімдерге, әрине кімдерге? Тауықтарға. Шекпас тауықтарға. Тауықтарға ма? Иә. Бүйтеміз да, бүйтеміз. Келіңдер, келіңдер. Е, осы не ма? Емшектерін қалайшы? Кстати, олар еще сүт береді да? Сүт береді ғой. Е, поводок бізде. Е, ма, сен, брат, сен қуасың ба? Не? Бізде поводок деген 64 штугі тұр ғой? Ол не поводок дейді ма? Орысша сөз айтпа маған. Е, ишакбас, жіпші, жіп, жіп. Ой, Я? Ой, шеше. Мал! Мынаны жақты мен дейтін. Сен байқамай алып қойған шығарсың. Сөйткен балам мен кеше ойнап жүріп, бір өзім ойнап едім. Қумаш, мен қазір шахтаға барамын да лақтыра саламын. Достар, сендерге көрсетейін біз, что честь мініп жатқанымызды. Иә. Так. Так, мына жерге қарап жаға саламын мен мынаны дейтін. Біз тауық жүр ғой, тозақта тауық жүр ғой, тозақта. Бір сиырым қалып қойды. Шошып кеттім. Ёп, тігідік. Шошып кеттім ғой. Неге шошисың сен? Неге қалай шошымайсың? Қайыққа, қайыққа. Ай, мама. Қазір күте тұр мен ана поводок тастай салайыншы мына жаққа дейтін. Жаға салайыншы аналарды. Қалып қойды. Вот, достар, жағып жатырмын, қараңдар, сендер дұрыстап. Қазір аламыз да бәрін жаға салайық. Все, болды, жанды, короче. Все. Так, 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 сол жерде көрмей тұрсың ба ештеңе? Тауықтардың отанына ма? Е, тауықтардың отаны емес, тұр ғой міне дейтін, жаңа қазір ғана істеп қойдым. Е, сол жаққа кіргізер, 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 кіргіз, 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 бәрін кіргіз, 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 кіргіз. Е, ана тауықтар шығып кетті ғой. Шыға берсін, шыға берсін, шыға берсін, шыға берсін, мә, шығып жатыр мынаның бәрі. Так, ой, мә, ше, қарным ашып кетті мен. Так. Так. Топас. Бізде топор. Давай, жауып жібер, жауып жібер сен. Жауып жібер. Кәне, қайтып. Осылай, мынаны теуіп жібер, мынаны ұрып жібер мынаны. Е, мына өледі там, болды. Е, өлтіріп тастай бер, мыналарды көбейтсек болды ғой. Иә. Тамақ бар ма? Тамақ бар екен как раз. Маш төрт. Ей, ей! Не істедің? Е, кімсің? Ей, кімсің мынаны? Өлтірме, өлтірме. Неге екі не салып қойғансың? Біреу қашып кетті, алып келші ананы бар. Ей, өлтіріп тастаймын мен бұны. Мыналарды көбейте берейік та, болды ғой. Келіңдер, ей, көбейіңдер, давай, давай, давай. О, е, давай. Көбейт, көбейт, көбейт. Маған қала, көрдің ба? Так, енді бізге не керек? Мына жақта тауықтарды көбейту керек бізге. Е, Майя, маған екі қожа бел. Так, так, так. Жүр, мыналарды бәрін алып барайын. Жүр, кеш, кеш, тауықтарды алып кеш, тауықтарды алып кеш. Жинашы бар. Не тауықтарды? А, не тауық. Давай, давай. Давай, давай. Берілген. Всё. Не, өзімен жүр. Не, не салып алған деп? Аңғара! Жұмыртқа тастап кетіп отыр өзінше. Кел, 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 кел. Все, кір, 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 кіріс, кіріс, кіріс. Кіріс, кіріс. Все, жетеді, болды. Қаш, шық, болды, все. Шығып кет, болды, все. Енді жүр, біз ұйықтай саламыз, болды, жүр кеттік. Ұйықтай салақ, болды. Е, ама бізде әдемі тұрды, енді әдемі тұрды ғой, жүр кеттік. Ұйықтай саламыз, жүр. Қайтса жоқ, сиырларды көбейте алдың ба, көбейттің ба сен? Иә, көбейттім, балалары бар ғой. Все, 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 кір кеттік, ұйықтайық. Так. Қарындары тоқ бұлар. Скелеттер тұр ана жақта да. Все, ұйықтайық. Так. Қазір енді біз өзінің достар, яғни кейбір сиырларды өлтіреміз, потому что бізге кожа керек. Қанша кожа керек бізге? Қанша кожа? Ма, менде екі кожа бар ма? Берші, берші, ма. Е, ма, 17 кожа бар ғой бізде, сиырдың өлтіріп почти емес сиырды. Так. Мынаны қара, е, ма, менде екі андай бар, жүр кеттік. Өз, давай, саған не керек па, мә? Если чё, мә. Саған. Сен өзіңе нең жылқыңды алып кел бар. Так. Өшін саламақ. Е, бірақ сиырды немен, қойды немен үйретеді білесің ба? Ей, то есть, аты қандай еді мынау? Қақтасың сен? Қазір. Ойбай, мына жақта не жатыр ғой? Е, бұл менікі вообще-то дейтін, мен аламын бұны дейтін. Ой, кетші бар. Кетші бар емес. Менікі болды бұл. Е, мынау немене жеңіледі? Е, мынауың дейтін тоңбайтын бәле ғой, сиырың. Е, то есть жылқы. Е, мынау Сен де тоймайсың ғой? Не отырғызбайды өзіне? Сен бір жақсы көріп ал, жақсы көрсетіп алсай өзіңді. Сен жақсы ұнатпай тұрған ғой. Ол үшін үстіне отыру керек қой бірінші дейтін. Так, мына жерде алма түсу керек та негізі дейтін. Бұл алып тастайыншы, мына жерде алма түсу керек та. Алма жоқ па сенде? Жоқ. Сен барсай, сен ана жаққа барсайшы, ауыл жаққа барсай, ауыл жақта көп жүр ғой, не дейтін. Бар ғой, мына жақта да толып тұр ғой. Толып алсай, не дейсің маған? Жоқ. Е, не төбелесің келіп тұр ма білге біл? Иә. Төбелесейік онда. Төбелесейік, давай, давай. Так. Ой, мынау мен өзі жақсы көріп қалды. Қой, ей, қалай? Ей, мынау бірақ жүрмейді ғой, тағы бірдеңе керек қой мынаған. Қандай ер тоқым керек, ер тоқым. Ер тоқым бар ғой сенде, сен соны бердім ғой саған. Ер тоқым берген жоқсың сен маған. Ер тоқым басқа ғой, ә? Ой, бәла, тоқта. Ер тоқым, ё-ма-ё, осы деп отырмын ғой мен ер тоқымды. Оны қалай жасайды? Тупой. Оны қалай жасайды енді? Бәні. А? Нубик. Қалай жасаймыз? Бас көйлек та енді. Қалай жасаймыз, Нубик, Нубик, Нубик деп ше. Тупой сонда армайды. Ой, ой, өзі білетін адамсың. Жоқ қой ондай. Ер тоқымның орысшасы не? Ер тоқымның ба? Иә. Білмеймін. Таптың ба? Орысша туралы менен сұрағаныңыз? Жоқ. Е, қалай алатынын айтайын ба? Иә. Е, ішек бас, ауыспай жеңге. Аты қандай еді? Айтып жіберші, аты қандай еді? Ер тоқым. Е. Орысшасын білмеймін, ер тоқым. Орысша. Ер тоқым. Ер тоқым да аты дейтін. Жылап қашып кеткен жоқ па? Ертос дейді. Ертос деген ба не? Ертос деген не ол? Ертөстік қой ол. Қалай еді? Как? Қазір көре саламыз. Қазір. Аты қандай оның? Атын білмей тұрмын мен бар ғой. Аты не еді оның? Нобик. Нобик, аты не оның? Мен қайдан білейін? Ой, мәше. Так, аты қандай еді оның? Аты қандай оның? Так. Я, аты оның қандай? Қарап көрші. Бәз, ер тоқымның ба? Ой, сен тоқитым да білмей екенсің ғой. Ой, иә. Тауып аламын. Көр, көр. Аты қандай оның? Мә, аты не ол оның вообще? Атын білмей тұрмын мен дейтін. Аты қандай? Қарап көрші. Қарап көрсе, не істеп жүрсің, не шақпас. Қарап жатыр ғой. Қарап жатыр. Так. Қалай ол ер тоқымын жасау үшін не керек? Так. Ер тоқымын сыймай. Айттым ғой. Е, ма, аты қандай оның? Қалай көруге болады оның қалай жасау керектігін? Мәші. Так, бізге по идее нитя дегендер керек деп тұрмаса болды әйтеуір бар ғой. Так. Аты қандай мынаның? Газ. Мәші. Здравствуйте, сегодня. Ойбай. Аты қандай оның? Седло, ема. Как сделать? Седло. А, все, оңай екен, все. Так. Бірақ бізге кожа керек. Ой, топас. Сосын бізге нитя керек. Короче, жіп керек. 17 кожа бар дедің ғой сен. Не, бронь істеп тастадым ғой мен, ауыш сияқты. Я, ауыш жіптер қақта. Жіптерді бағана сен өте жібердім дедің ғой. Ол, жоқ, бар ғой, тұр ғой мен, маш. Так, все. Мен өзім жасаймын, короче, сен өзіңе не тап бар, кожа тап. Мами. Сонда мен саған кожа, о, шеш, онда өлтіремін мен маған. Мына жақта жоқ қой, құма жоқ, мына жақта седло жасалмайды одан. Смыслы, одан жасалмайды, смыслы. Мә, не керек оған? Кожа керек. Тоқта, өлтірме, мал. Ема, екеуіне қалдырсың ба, ишакбас, қанша кожа, қанша қалды? Так, о, болды. Ишакбас, маған берші, қанша қалды, қанша кожа қалды сенде? Берші. Менде ме? Менде кожа жоқ вообще. Бол, бер. Жоқ, менде кожа, маған тек тамақ бер. Ишакбас, кән, көрсетші. Мына шын айтып тұрмын, жынды екен ғой. Өлтірем қазір. Реально бермедім бе ештеңе? Реально берген жоқ, тамақ қана берді маған. Нубик, алдамашы. Енді мынаны өсім күтеміз ба енді? Иә. Ой, блин. Кожа дегенде басқа не алса болады ғой, лошадьтардан да. Кожаны. Кожа олар кожа бермейді. Сен бағана қай жерден көрдің, нелерді көп екенін қаяқтан көрдің? Сиырлардың көп екендігін. Қай жерде ол? Сиырлар көп дедің ғой, сен қай жақта еді ол деймін. Иә, ол не ғой ана, деревняның ар жағы. Өлтірме оларды, тупой, маған керек қазір, бермейді олардан кожа. Кожа берді ғой мені. Қой, ей. Оларды өлтірмеші, қараларды өлтірейікші, мына біреуін аламын мен дейді. Мына жерде мыналар әдемі сияқты, чем аналар басқаларға қарағанда, қарағаларға қарағанда. Өлтірмеші мыналарды, өлтірмеші, өлтірмеші, жүрші. Ананы вообще өлтірмей жүр. Мен ғой біреуіне не броня істеп қойған ғой мен уже. Жүрші, неге барайықшы, атаған еді, ауылға барайықшы. Ауыл жақта көп еді ғой сиырлар дейді. То есть мыналар. Шаршап кеттім жүгір-жүгіріп. Жүгіре жүрсең, сен как будто өмірде жүгіріп жатқан сияқты айттың ғой, ешқайсысы. Өмірде де жүгіріп жатырмын ғой. А, са. Қақта еді, вообще деревня қақта еді. Деревня қақта еді. Ой, тапа жүре бер тура. Міне жүр ғой сиырлар. Жаңа менің тастап кеткен сиырым ғой мынау. Өлтіремін мен сені, өлтірсең мен сені өлтіремін. Жегіп тұрғанша көбі болмайтын нәрсе. Сен қожа шықты. Ей, не? Шын ғой? Алғаш, жаңа арузарды алғаш, алғаш, бәрін алғаш. Алмаймын. Не тұр ғой, жылқылар жүрмей жүр ғой, ема. Кешіріңдер бізді. Ема, жаман өлді ғой. Деп. Так. Шошқалар сияқты өледі ше. Так. Өлтіреміз мынаны. Бізде қанша кожа бар? 8 кожа бар менде. Қанша кожа керек оған? 10 ба, по идее сондай. Я. Болды, жетеді. Екеумізге жетеді, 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 кеттік болды алуға. Жете ма? Пшеницалар алып алшы, бар болса, если чё. Бар, иә, иә. Всё, так. Кеттік ендеше. Дан, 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 дан. Немене түн кеш тез бата ма, немене бәле? Иә? Тез бат, тез кеш болып кете береді. Так. Так, бізге қазір енді 2 седло жасау керек, бізге 2 седло. Седло қайда? Седло әлі жасалмайды ғой, неге? Қалай жасалмайды седло? Түсінгенім жоқ мен дейтін. Міне мысалға былай и былай и мынау қалай мынау? Мынау қалай? Седлоны қалай жасайды? Ой, сен білмеймін. Жоқ қой, мына жақта создание седло десең вообще шықпайды. Чего? Болды, біз ат міне алмаймыз, машина мінеміз, кеттік, машина сатып алайық. Седло қалай жасайды? Вообще түсініп тұрған жоқпын. Вообще мен түсініп тұрғаным жоқ, что седлоны қалай жасайды, реально. Так. Седлоны қалай жасайды? Мен қалай екен? А, бізге еще қойдың несі керек па? Бар ғой менде 4. Мынау немене бәле? Шерсть па? Соны түсінбей тұрмын, не керек сонда? Немене бәле мынау Майнкрафт? Мынаны қарашы, мына жерде өте оңай да седло жасау, бірақ реально аналар жоқ қой вообще мына жерде дейтін. Как сделать седло дейді. Оны жасауға невозможно, жасай алмайсың ба не оны никак? Жасай алмайтын шығарсыз. А, жасай алмайды, прикинь. Бітті біз. А, олар прикинь крафт етілмейді ғой. Сатып алу керек оны, прикинь, шетелдерден. Ой, блин, сол қалып еді. Жүр, ұйықтайықшы, жүр, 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 ұйықтаймыз, жүр. Бош, ұйықтайықшы. Не болып кетті, шаршадым мен өзі. Эх, соны айтамын, ұйықташы. Ба, қазір енді бізге пахать ету керек, что бізге седлоны алу үшін, сатып алу үшін. Ой, блин, жүр, жүр, кеттік. Жетілдердің ауылына барайықшы, ауылға барайықшы, жүр. Так. Ойбай, маған не кость керек маған. Сүйек керек, все. Сүйек кеттік. Ауылға бара берші, ауылға бара берші, бара берші. Ауылға не үшін? Ауыл, ауылдағы жетілерден сатып алу керек екен, короче, седлоны, түсіндің ба? Ол үшін изумруд керек емес па? Изумруд табамыз ғой, мыналарды көбейтіп, тип заттар жұмыс жасап. Енді ауылға не үшін кеттік бірден шақылақ? Көрейік те бір жетін. Ол жақта нелер бар ма, жетілер бар ма? Қарап көрсең бір, соған қарап көрсей, көрсей сен бірінші. Ема, судың ішінде шөп шыққан, прикинь, Майнкрафтта. Прикинь, аңғарсай, Нубик. Ема, Вот, жителдер жүр ғой. Бар ма екен жителдер? Эка, көрейін. Жоқ демеші, әйтеуір. Так, мынау дейді тек, мынау. Мынау не, басын қисайтып жатыр, леви, берсе бір бәле. Біреуінде, короче, тек броня береді тек. Біреуі басын қисайды, маған бетіме қарап тұр. Ой, жарылды ғой мынау, бля, ше. Уф, ладно, короче, сосын келіп тұра саламыз, достар. Біз бір жылғын таба алмай отырық қой, не деген бұл сұмдық, достар, мен білмеймін, Майнкрафтты немене біле істеп тастаған. Майнкрафт ойнамағанда бәле екен ше. Ойнамаған біраз болып еді. Ойнаған Сұмдық өзгертіп тастаған ба? Сұмдық өзгертіп тастаған ғой. Или мен, біз, или натуре біз білмей жатырық қой, қалай жасау керектігін. Ол да бар. Сен ше, не істеп көрші? Мой мирға кіріп көрші да, сосын не творческиймен қарап көрші, қандай не керек деген сияқты. Давай. Так, оған дейін мен жителдер іздей тұрайыншы. Чикаго жителі бар мына жақта, вообще жителдер де жоқ. Немене беремін мынаның барлығы? Тым жоқ. Мынаны өлтіре салайын ба, мына ауылдағы нені? Өлтіргім келіп тұр ше. Не екенін білмеймін, өлтіргім келіп тұр. Өлтіргім келіп тұр, өлтіремін мынаны. Все, өлтірдім. Так. Мына ауыл өте ескіріп қалған секілді. Так. Так, мына дым бермейді, мә онда. Блин, достар, мына жақта ешқандай селдо жасау мүмкін емес секілді. Вообще мен қалай жасау керек мен вообще көріп тұрғаным жоқ, біліп тұрғаным жоқ мен дейтін. Блин, қалай жасауға болады оны дейтін. Так. Так, что там, Нубик, қалай екен? Көрдің ба? Бәс, көрейік. Седлоның өзі жоқ сияқты ғой вообще. Ой, ей, седлді бізде көрсе, шығу керек, болу керек, болу керек. Қалай ол дейтін егер олай болмаса? Орысша өліп тұр ғой менікі, ё-моё, қазір. Орысша аударып жіберейік. Өзінше, ағылшынша біледі. Так. Қанша үйленіп жүрмін ғой сен? Ой, Нубик, мен даже мен білмеймін ғой, прикинь. Ема. Так. Бар екен седло қазір көрейік, қалай жасалатын. Қаққа салатын еді бұл, қалай салатын. Кітапта көрсетпеген ғой мынаны. Қой, ә? Содан реально невозможно болып тұр ма? Да? Білмеймін. Достар, сонда біз түсінгенім жоқ, мен қалай жасайды сонда седлоны? Чего, достар, вообще түсініксіз. Мен сенің жылқыңа отырамын мен, короче. Қайда? Жүргізе алмаймын ба мен сонда ол жылқыны? Бізге седло керек, достар, бірақ седлоға, яғни, қалай жасау керектігін білмейміз. Идеально, да? Қалай ол дейтін, достар, біз? Жіп керек дедің ба жаңа? Иә, прикинь. Ол жақта жазып қоймаған ба, не керектігін, седлоны қалай жасау керек болатынын? Вообще. Мәссаған. Жазылмаған. Не Ала білу саламыз вообще? ба сен, а? Ала саламыз несі? Болмайды ғой алуға. По идее, кімнен сатып алу керек сияқты анау. Или чего? Қазір айтам. Олар жоқ қой, олар седло сатпайтын шығар, олар еншілей. Қой, ей, сату керек, сату керек. Қазір күтуші қалай жасалатынын білемін. Короче, Майнкрафтта айтады, андай бар ғой, бізге неге бару керек, брат? Жүр кеттік. Атқандай кірш, кірш. Бізге неге бару керек? Тозақта нелердің ішінде болады екен, атқандай еді. Ұмытып тұрмын, ё-моё. Аты қандай еді? Яғни, ана не зерит па, ана үлкен бір не көрдік қой? Көрдің бе? Андай ше, бір алып өлтіріп тастады ғой, білесің бе? Кірш, короче, Майнкрафтқа менің үйіме кірш, кірш. Тозақта бар екен сондай нелер. Седло бар екен. Енді мен солай үміттенемін, егер ол да жоқ болатын болса, біз енді бүгінгі видеода пипес боламыз, короче. Позор боламыз сендерге. Ё-моё, қалай жасал? О, е, мынау оңай ғой жасау. Қандай? Қақтан көресің? Ой, топас. Ой, топас деп жасалынбады ғой, никак. Оңай, оңай. Маған железа керек па, бір бәле ғой, короче. Е, иә, сол железа мен де көрдім ғой, мен де істеп көрдім, істелінбейді. Қытасын кірсей, мен өзім онда өзіммен өзім тозаққа қарай бара беремін. Давай, давай, сөйте берме, келе берейін. Так, все, онда тозақтың жолы қақтады бізге, жай-жай қақтады, жол көрсет бізге. Так, а, міне, мына жақта екен жол. Короче, бізге негізі болу керек, реально, яғни осы тозақта, мен ютубтан қазір көрдім, что тозақтағы незарит, незарит па білмеймін мен даже атын ше, мен Майнкрафт көп ойнамағасын ба, вообще білмейді екенмін мен. Қалай істеу керек, не істеу керектігін, логичный заттың өзін білмеймін. Так, все, қазір енді барып көреміз, яғни осы жақта сандықтардың ішінде, яғни осындай заттар болады деп айтты маған. Ну, кім біледі оның ішінде не бар, не жоқ екендігін қазір көретін боламыз. Так, бізге мына жақтарды қарау керек та, мен түсінуім бойынша. Ойбай, немене береді? Тыдың, тыдың деп. Так, секіреміз. Ойбай, немене мынау? А, ойбай. Все, так. Былай секіреміз, артық дым жоқ. Мынаны сындырып тастау керек еді. Ладно, короче. Алып кеткен не? Ё-моё, қазір өліп қалсаң ше ана жақта. А, ойбай. Е, мен же не тапып тұрмын, мен сандықтар болу керек мына жақта ше. Сол сандықтардың ішінде бар дейді да негізі. Бірақ мен оларды таппай отырмын, қаяқта олар? Вообще тауып отқаным жоқ, қайда? Мә, сандықтардың ішінде болса кайф болар еді негізі, реально. Е, бірақ ол сандықтар қаяқта? Вообще тауып отқаным жоқпын дейді. Жердің астына кетіп бардым, кетіп бардым, дым жерде жоқ. Так, так, так. Мынау соңы ма? Блин, достар, мынау немене бәле? Вообще ешқайда, яғни седлоды жоқ. Вообще сандықта жоқ, мына жақта бар ғой. Негізі сандықтар болу керек негізі дейтін немене жоқ. Так. Так, мына жақта болу керек шығар деп ойлаймын. Қазір шығып кетейік төбеге қарай. Болатын зат па негізі? Иә да. Болатын зат па дегенде ше, білмеймін ғой, ютубта солай көрсетті маған. Так. Так, мына жақта немене жол бар? Қалай, қалай мен таппай отырмын сандықты негізі? А, міне, прикинь. Прикинь, мына жерде алмазный конская броня бар, прикинь, е, маш. Жылқыма алмазный киім кидіріп қоямын. Алмаз седло? Седло таппай отырмын сол. Алмаздар бар ғой мына жақта, прикинь, е, ма, үш алмаз алып алғансың ғой, короче. Так, бізге енді сандықтар керек, тағы да сандықтар іздеу керек, потому что бізге седло табу керек, достар, седло, басқа бізге седло керек, басқа. Бірақ бұл жерде бізге бонус болды ма білмеймін, мына жерде көп заттар тауып қойған сияқтымын, мен алмазный заттар, тек күшті. Так, бізге жақсы шығып кетеміз, бізге енді тағы да осындай жерлер керек бізге. Яғни осындай жерлерде бізге сандықтар керек. Сандықтардың ішінен бізге өзімізге сандықтар неге жоқ, түсінгенім жоқ. Мен дейтін тезірек седло тауып шығып кеткім келіп тұр. Так, қайда, қайдасың, қайда? На-на-на-на-на. Адасып қалдым мен, не болып кетті мынау? Ой, мә, не болып кетті? Басым айналып кеттім мен. Так, қайда болуы мүмкін? Не бәле мынау? А, ойбай. Так, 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 все өлтірем. Блин, бізден қалай сандық жоқ? Нұрбек, сен тозаққа келші. Не істеп жүрсің? Так. Yes. Мен өлем газима, так. Так, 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 так. Қашып кетеміз. Блин, қаяқта мынау дейтін, ема. Не біле, екі ақ сандық таптық, екі ақ сандық емес, мына жерде негізі көп сандық болу керек қой, по факту дейтін, три факту. Три факту, короче. Блин, мен адасып жатырмын вообще ғой. Қай жаққа жүрдім, қай жаққа бардым. Ё-моё. Так. Так, блин, асыға түстім. Мына жаққа көрдім барлығын. Так. Қазір көтерейінші, лучше. Көтерейін десем, мынандай жер болып тұр. Бұл немене жер? Қолыма. Как? А! Мама, өлтіріп жатыр мені. Ема, өлтіріп жатыр. Кім мынау? Так. Былай шығып кетеміз төбеге қарай. И так. Ойбай. Так. Ё-моё, қайықпаңыз не? Маған атып жатыр мынау, ей. Маған атып. Ойбай! Өлемін мен қазір, ема! Өліп қалғаным несі, достар? Ё-моё! Мен қайда өлгенімді білмеймін, мен қайда өлгенімді, прикинь. Достар, қазір енді маған хана, реально менде дым жоқ. Өйткені еще менде, ой, блин, бір аты қандай еді? Аты кім еді мынау? Бір жылқы отырамын деп өлдік қой. Так, секіре салайын бәрібір. Так, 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 так. Мына жерден жай жай түсеміз, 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 так. Секіреміз, былай нахуй өтеміз, так, кеттік. Блин, ну бір қақтасын. Саған атып жатыр ма? Артында жүрмін мен сен. Маған не бар ма? Блок бар ма? Блок берші, өтініш. Қағып жатсың артында. Дым блок жоқ. Вообще блок жоқ па? О, ау, нақ. Стекло бар тек. А, міне жағы өліппін ғой, міне, міне, міне заттарым міне тұр. О, өлдім еще ғой. Өліп қалдым. Мынау менің заттарым ба мынау? А, иә, менің заттарым. Так. Сонша Майнкрафт қиын қылып тастағандары несі түсінбеймін мен. Басар істемей ма, не не? Так. Так. Ай, ба, өлемін мен қазір тағы бар ғой, блин, ше. Достар, немене біле мынау? Қазір қайтадан кіреміз. Бізге бүкіл затымыздарды алу керек. Не істеп жатсың сен, Нобик? Ойбай. Так. Бүкіл менде алмаз, анау мынау барлығы бар еді. Кәдімгі егер мен таппай қалсам, пипец болады. Прям пипец. Так. Ойбай. Аналарда не негізі маған тиіспей тұр еді, неге білмеймін, өздерімен өздері лақтырып оттарын дейтін вообще. Егер болмайтын болса, достар, бүгінгі видеоны осылай аяқтайтын сияқтымыз. Өйткені бізде видео ұзақ болып кетті өте, потому что дейтін сол, иә, потому что сол. Еще оны ютубқа салу деген бәла. Так. Өте қиын. Иә, өте қиын. Блин, ана жаққа, ну, блин. Хотя бы өзімнің заттарымды алып кетейінші, мына жақтан бар ғой. Блин, немене біледі мыналар? Сигандар. Бүткіл үйдегі жануарлардың бәрін көбейттік қой. Иә, еще ол бар, иә. Жануарларды көбейттік зато. Так. Былай шығамыз, так, былай шығып кетеміз төбеге қарай. Қайдасың сен? Не, мен не жерде жүрмін, тоқтықта жүрмін. Так. Ой, әлі ме? Ой, әлі ме дегенде, иә? Мә, ше, мына жерде заттарым бар ма менің? Заттарым жоқ та. Маған не керек? Маған седлоны тапқым келіп тұр, по-любому дейді. Е, неме бәрі не ақты қақтан көріп жатыр мені мынау? Е, мынау, база жоқ па? Так, былай секіріп кетейік. Былай секіріп, жай-жай түсейік. Так, асты қарай түсем. Жай-жай. Так, ойбай, байқашы, шақырыс. Так. Біздің... Ай, блин, ай, блин, өлтіреді қазір мені. Мені шақырып отыр еще дада. Ой, ема, не болып кетті вообще? Ё-моё! Зайсан бір далада ұрысып отыр маған еще. Зайсан. Короче, достар, білмеймін бүгін видео не болған. Короче, біз осылай жылқы отыруға тырыстық. Достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сендермен болған бүгін Шейзи және мен қасымда Нобик. Ендеше салыңыздар. Қалай седлоны табуға болады, сразу коммент жазып кетіңдерші. Өтініш сендерден. Все.